Шымкент қаласы химия биология бастығы Назарбаев зияткерлік мектебі Қостанай қаласына аттануға дайын болды. Бағдарламасынан кейінгі интернаттың екінші қабатында орналасқан қазақи киіз үйімен әрленген шайхана бұрышындағы жайылған дастархан басындағы ән шырқауға болды. Қостанай қаласының ұшқын ел балалары оқу қазақ саласында мектеп ашып ағартушылықтың негізгі бастауы болған Ыбырай Алтынсарин атамыздың 1888 жылы Қостанай қаласында салған мектебі қазіргі таңда мұражайға айналдырылған. Алғашқы сапарды сол мұражайдан бастадық. Кешкісін мектепте Ыбырай атамыздың ұрпағы Жүсіпбек Әділбек атамызбен кездесу өтті. Туған елге тағзым жобасында Қостанай қаласындағы 3-ші және 4-ші күнгі сапарымыз Рудный қаласындағы Соколов, Сарыбай, Темір кені және Варваринск алтын кен өндіру орталықтарында өз жалғасын тапты. Оқушылар Рудныйдың қазба байлықтарын өндіру жолдарын, кешеннің жұмыс істеу принциптерін және сол аймақтағы халықтың тұрмыс тіршілігімен танысып қайтты. Кешкі уақытта оқушылар Көңілді Мария атты спорттық сайысқа қатысты. Бұл жарыста Нұғмет Боржан бастаған эрудиция тобы 150 орынға ие болды. 5-ші күн. Таңертеңгісін Атамаш холдинг машина жүзу кешенімен танысып болған соң, Толстой атындағы облыстық мұражайында филология ғылымдарының кандидаты доцент Серікбай Оспанов атамызбен кездесу өтті. Кездесуден кейін Қостанай облысындағы қазақ тұлпары орталығына және арғымақ ипподромына барып, қазақтың ұлттық ойыны, қыз қуу мен аударыспақты тамашаладық. Оқушылар кешкі ой толғаныстарында сурет салып мақала жазды. Өшпес сатай ыстық сезім, сағыныштан сынып төзім, буланды көзім. Туған жерім менің, думандағы елім, қандай шырын сезім. Туған жерім менің, отаным бұл елім. Қостанай облысы 6-шы күн. Таңертең Амангелді және Жангелді аудандарына саяхатқа шықтық. Жол бойында Құмкешу құмына, Иманов атындағы мұражайға, Арқоба қорықшайына тоқталып өттік. Буланды көзім, туған жерім менің, думандағы елім, қандай шырын сезім. Туған жерім менің, отаным бұл елім. Туған жерім менің, думандағы елім, қандай шырын сезім. Туған жерім менің, отаным бұл елім. 29-шы қазан экспедициямыздың соңғы күні. Бүгін біз Март көңіл көтеру кешеніне бардық. Ол жерде біз бір үйдің баласындай топтасып кино көруге кірдік. Кино соңында біз жатақханаға оралып киім жинауға кірістік. Көзге ашық жұмғанша кетер уақытта келіп жетті. Оқушылардың көздеріне еріксіз жас жиналып, мөлдір бұлақтай жайдарлы көңілмен шайып өтті. Дегенмен бұл көз жасы достық пен бірліктің көз жасы деп түсіндім. Қостанай 2016 әрдайым менің жүрегімде. Қостанай дегенде менің көз алдыма тарихта есімдері алтын қаламмен жазылған тұлғалар, шексіз көп қазба байлықтар, сонымен қатар Қазақстанымыздың экономикасын алға тартып келе жатқан кәсіпорындар елестейді. Бұл киелі өңірдің табиғаты мен әсемділігі ешқашан менің ойымнан шықпас. Менің ойымша,
Астана облысы. Нағыз қазақтың қазақи қаймағы бұзылмаған, салт-дәстүрі сақталған қазақтың бетке тұтар облыстарының бірі. Және оған себеп бұл өңір Ахмет Байтұрсынов пен Міржақып Дулат секілді кешегі алаш батырларымыздың отаны.